Шұғыл түрде вариантпен үй аламын десеңіз, бұл видео дәл сізге арналған. Сәлем, әлем! Қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Қайтпас бір мөлтек ауданынан осындай тамаша 2019 жылы салынған, таза күйген қыштан үйді сатылымға шығарып тұрмыз. 8 соттық жер телімі, бау бақшасы бар, алдында времянка, гараж, барлық жағдайы қарастырылған. Бағасы, ең бастысы, вариантқа қарастырылған. Есігінің алдында осындай гүл-гүл жайнап тұрған бау дарағы бар. Үш бөлмелі, дайын тұра беретін времянкасы бар және арқасында душы бар. Үй таза күйген қыштан салынған. Қазір үйдің ішін бірге обзор жасаймыз. Үйдің ішіне кірдік. Кірген кезде осындай тамаша, өте кең холл, мынау прихожая. Прихожийдан кеттік холлға, и холлдан жан жақты